бағдарлама болмаса, мен қалада болатын болсам, мен бұлай болмас еді. Мен қайта мынан осындай жерге келіп өнер көтерем ба деген ауылға сондай бір мақсатпен келіп, және де жаңа бағдарлама болғаннан кейін ол бізге үлкен көмек көрсетті. Именно мынау өнер адамдарына жаңа пәтермен бірге саған да бір жақсылық келетін секілді бір ынтаға пайда болады. Сол сондайына рахмет айтамын. Бізді бізге төрт қабырға жіберген ол болашаққа деген бір сенім. Ауылдық ел мекендерге жұмыс істеу және тұру үшін келген, денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет және спорт мамандарына 70 еселік айлық есептік көрсеткішке дейін көтерме жәрдемақы төленеді. Тұрғын үй сатып алу үшін 1500 еселік айлық есептік көрсеткіш деңгейінде 15 жыл мерзімге жеңілдетілген бюджеттік несие беріледі. Мемлекет басшысы тапсырмасы бойынша іске асырып жатқан дипломмен ауылға жобасы негізгі үш бағыттан тұрады. Бұл жастардың болашаққа деген ынта ықыласын арттырып, ауылдың ажарын ашуға деген талпынысын еселей түсетін ғажайып жоба. Арманым бір осы көп бөлесе білетін бір өзіме баламды тәрбиелесем деп ойлаймын. Аллаға шүкір, қазір балам жақсы деп қорқамын. Болашағы біздің қолымызда еді. Жеңіске жету үшін туған жерімізге біз барлығын ыстық ықылас және қамқорлықпен, шыдамдылық және сүйіспеншілікпен істедік. 20 жыл жұмыла бірлескен еңбегіміз бұл егемен Қазақстанның дамуына, болашақ жеңістерімізге жасаған үлесіміз. Қазақстан бейбітшілік пен жасампаздықтың 20 жылы. Сүйікті кәсіп, қажырлы еңбек, ырыс пен береке. Кәсібіне жан тәнімен беріліп еңбек еткен кезде нәтижесі жемісті болатыны сөзсіз. Ауыл шаруашылығы саласында жеткен жетістіктеріміз ел экономикасының өрлеуіне қосылған елеулі үлес. Бейбітшілік пен жасампаздыққа 20 жыл. Я живу в унисон с музыкой. Музыка повсюду. Нужно только почувствовать и прислушаться. Каждое мгновение нашей жизни пронизано нотками необыкновенных мелодий и ритмов. Иногда трепетно нежных, иногда бурных и страстных. Но чаще всего они излучают счастье. И это счастье — жить в своей стране, быть нужным, востребованным, иметь колоссальную возможность работать со многими замечательными артистами. Музыка – это творение души. Это единственный всемирный язык, его не надо переводить. На нем душа говорит с душой. Музыка – это любовь. Любовь к близкому человеку, к природе, к жизни. Я люблю слушать этот мир. Я люблю слушать наш Казахстан. А вы слышите? Я горжусь своей страной. Когда состоялся
состоялась моя премьера балетного спектакля «Жизель» в бассейне Метрополитен Опера Хаус в Нью-Йорке. Она произошла с огромным успехом. Вы знаете, это была моя давняя мечта с детства — выступать на этой площадке. И она произошла с большим успехом. Люди стоя аплодировали мне. Когда после спектакля мне ко мне подходили американцы, иностранцы, люди, представители разных национальностей, и говорили мне свой восторг. И говорили о том, что ваша страна молодая, развивается. Мы много слышали о ней. И мы очень рады за нее. Но мы никогда не думали, что у вас такое величайшее искусство. Огромное было им спасибо. Знаете, они растрогали меня до слез. Я безумно благодарна своей стране за то, что она мне дала образование, за то, что я являюсь кровостанком, о том, что у меня есть возможность выступать на разных площадках мира. Потому что все мои достижения в этой жизни, всего, чего я добилась, мне все это произошло в течение 20 лет независимости нашей страны. Земля моя, пою тебе слова любви, и сотый раз дыхание затая. Скажу тебе, что в каждом уголке души живет любовь, которая тобою рождена. Мы родиной зовем огни родного дома. Иду степей, что сохранил страну отцов, стране детей. Свети моя земля, свети под мирным небом, свети мой Казахстан. Земля, свети моя земля.